Баршаларыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Гардена, және де бүгін біз бір персонаж сатып алатын боламыз. Мына Мокодан мен қатты жалығып кеттім. Мінекей 10 мың теңгеге жеткіздім енді. Енді бұл бір персонаж алатын боламын енді. Қазір достар, біраз күте тұрсаңыздар болады. Яғни достар, осының ішінен бір персонажды алам. Әрине Мегел, және де осы Мегелді мен бұрыннан бері сатып алғым келіп жүрген достар. Енді көбілеріңіз Тимурды ал дейсіздер дегендей, Тимурда енді болады, бірақ мен қатты Тимурды ұнатпаймын. Себебі қолмен мен тек көп ұра бермеймін ғой. Сондықтан мен Мегелді алам. Ренжімесеңіздер достар, ондай болса мен ала берейін. Міне Мегел. Міне 9999 теңге дейді. Бұны арзандатуға жоқ. Тек кішкене жақын отыратындар. Жарайды. Алдық міне. Құтты болсын. Жарайды достар. Найти сразу дейік болды. Яғни достар, енді бұны былай істеуге бола ма? Жарайды, 2000 керек дейді. Бұны ұмытуға 500 теңге жоқ қой менде. Енді бұның күшін көреміз. Мынау біраз әдемі екен. Тағы да мынаны жіберсек қалай болады? Жарайды, мыналарды былай бүйте салайық. Жарайды. Ондай болса, осымен келесінде ойнайтын боламын достар. Сау саламат болыңыздар.